Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге нағыз бешбармақтың дәмін сезетін, қамыры қолдан жайылған, қолдан иленген, өте керемет, қонақтарыңызға мінсіз ұнайтын ең керемет бешбармақтың рецептімен бөліспекшімін. Видеомнан алыстамай соңына дейін қараңыздар. Ең бірінші біздер етімізді жақсылап жуып, таза үлкендеу ыдысымызға салып аламыз. Етіміз бататындай етіп су құямыз үстіне. Міне осындай үлкенде ыдыс болу керек. Және де суды құйғанда мұздай су құямыз, яғни салқын су. Етіміз бататындай су құйсаңыздар болды. Ішіне толтырып су құймаймыз. Осы міндетті осындай етіміз батып тұратындай су болса болғаны. Және де бір қайнап шыққаннан кейін үстіне осындай ақ көбіктер пайда болады. Егер де сіздердің еттеріңіз жаңадан алынған свежий ет болса, ол кезде көп ақ көбіктер шығады. Ал еттіңіз сүрленген немесе тұздалған ет болса, аз мөлшерде осындай ақ көбіктер шығады. Оны біздер міндетті түрде осындай сүзгішімізбен бүкіл көбіктерін алып тастаймыз. Және де осындай жаңадан түскен келіншектер көбінесе біле бермейді. Етімізді жаймен қайнатамыз. Қатты қайнатсаңыздар, ол етіміз қатып қалады. Осындай бетін жауып қойып, жай қайнатсаңыздар, еттеріңіз әдемі болып, үлбіреп, жұмсақ болып піседі. Кастрюлькамыздың немесе қазанымыздың крышкасын жауып қойып, қатты қайнатпаңыздар. Жай қайнаса болғаны. Ол қатты қайнап кетіп, мынандай тасып кететін болса, ол кезде көбігімізден айырылып қаламыз. Ол кезінде аламайсыздар көбігін. Сондықтан жаймен қайнатыңыздар. Осының ішіндегі бүкіл көбіктерін алып тастауға тырысыңыздар. Мен тамағымда кешкі 8:30-8-ге қонағым келетін болғандықтан мен 4-тен бастап осындай қайнаттым, 3-4 сағат алдым. Сол кезде тамағымыз өте әдемі болып шығады. Ара-арасында осылай сорпасын сапырып тұрыңыздар. Сол кезде тамағыңыз одан да дәмдірек болады. 15 минут сайын немесе жарты сағат сайын осылай сапырып тұрыңыздар. Көбігімізді алдық, бір қайнап шықты қазанымыз. Енді тазартылған пиязымызды осылай турап аламыз. Тамағымыз бір қайнап шықты, уже майымыз бетіне қалқып шығып бастады. Енді пиязымызды турап алып, ішіне салып жібереміз, және де сәбізімізді саламыз. Сәбізіңізді қалауыңызша салсаңыздар болады. Мен үйдегі барымды салдым. Міне көріп тұрғандарыңызды сапыр-сапыр жібереміз, осылай әдемі етіп. Сол кезінде ең керемет бешбармақ сіздердікі болады. Мен бешбармақ асқан кезде ешқандай қызартатын, томат, помидор салмаймын. Бешбармақ өзінің нағыз бешбармақ деген дәмімен болу керек. Сондықтан ешқандай помидор да, томат та салмаймын. Сол кезде әдемі болып шығады. Енді тамағымыздың бетін жауып, жаймен қайнатамыз. Осындай мөлшерде қайнау керек. Көріп тұрғандарыңызда жаймен қайнап жатыр етіміз. Міне осы қайнағаннан кейін, бір қайнап шыққаннан кейін, пиязымыз салғаннан кейін, мен осының аздап маймен қосып сорпасын алып қамырын илейміз. Аздап пияздар қосылса ештеңе етпейді. Сонда да ала беріңіздер осындай сорпасын. Бешбармақтың сорпасына қамырын илесеңіз, өте ең керемет дәм болып шығады. Және де ол езілмей піседі. Сорпасын алдық. Енді ыдысымызға мен 2 қасық тұз салып, 2-ге бөліп алам. Осылай үстіне сорпасын құйып, тұзымызды ерігенше араластырамыз.
зуаламызға байланысты 4 немесе 3 жаңағыдай зуала қылсаңыздар 2 жұмыртқа қосқандарыңыз жақсы. Менде 3 зуала болғандықтан мен 1 жұмыртқа қостым. Енді жақсылап қамырымызды илеп аламыз. Илеуін қандырып илесеңіздер өте күшті болып шығады. Сорпасын шамалап құйыңыздар, көп құйып, қамырымыз былжырап кетпесін, жұмсақ болып. Осылай шамалап құйсаңыздар өте жақсы болады. Мен илеп алдым, енді демалдырып қоямын. Енді сорпамызға келсек, міне көріп тұрғандарыңыздай майы шықты, бетіне қалқып әдемі болып. Ыдысымда мен мына жерде 1 пияз. Енді осы пиязымыздың үстіне сорпасын құйып, пиязымыздың ащылығын өлтіріп аламыз. Осылай 3 рет істеймін. Үстіне сорпасын құямын, қайтадан төгіп тастап, содан кейін барып, мынадай майын аламыз. Видеодағыдай жасап алдық, 3 рет істесеңіздер болды. Енді бетіндегі майын осы пиязымыздың үстіне алып аламыз. Майын бүкін алыңыздар. Бетіндегі қалқып тұрған майларын осылай сүзгішпен алып аламыз. Міне майы әдемі болып шықты. Енді осы бірінші майын алып алғаннан кейін барып, тамағымызға картошкаларымызды саламыз. Қамырымыз жарты сағаттай демалды. Енді осыны 3 бөлікке, 3 зуалаға бөліп аламыз. Зуала етіп болғаннан кейін де, содан кейін де бір 15 минутқа демалдырып қойыңыздар. Енді қамырымызды жайлап жұқартып бастаймыз. Алдымен бешбармақ асқан кезінде осындай қамырларын арнайы мен тесталарды магазиндерден сатып алатынмын. Енді ешқандай да сатып алмаймын, қолмен илейтін болдым. Өте дәмді болып шықты. Міне қамырымызды жайып алдық. Енді бір комнатаға бала бармайтын, бала баспайтын аяқтарымен таза жерге апарып, астына таза нәрсе төсеп қойып қоямыз, үшеуін бірдей етіп. Картошкамыздың піскенін мынандай пышақпен шұқып көрсеңіздер, бірден кіріп кетсе, ол пісті деген сөз. Сәбізімізді де аламыз. Содан кейін етімізді аламыз. Енді қамырымызды кесіп бастаймыз. Міне осындай жаңағыдай оқтауымызға бүкіл қамырымызды осылай орап алып, пышақтың көмегімен осылай түрпішті етіп кесіп шығамыз. Енді өзімнің қамырыма өзім ғашық болып тұрмын, әдемі болып шықты. Енді қайнап жатқан тамағымыздың үстіне салып бастаймыз. Қазанымыз осы кезде енді сақырлап тұрып қайнап тұру керек. Қамырымызды бірден салып жүрмейміз. Осылай үсті-үстіне қай жерде бос жерлер бар, сол жерлерге қамырымызды салып тұрамыз. Қамырымыздың ақ көбігі тарқады, дайын. Енді сүзіп бастаймыз. Жаңағы майымызды табағымызға сүзгішпен азғантай құйып, үстіне қамырымызды сорпасын сырқып саламыз. Сүзген кезде де міндетті түрде сүзгішпен сорпасын сырқып, осылай сілкіп алыңыздар. Арасында тұздығынан да осылай құйып, жақсылап бірдей етіп жан-жағына тигізіп араластырамыз. Табағымызға салып алдық, енді етін салып бастаймыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай қамырым ешқандай да езілмеген, өте керемет болып шықты. Енді қонағымызға да ұсынсақ болады. Келесі видеомда кездескенше сау саламат болыңыздар. Және де достар, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.